Мемлекет башысы сондай-ақ парламент сенатының төрағасы Мәулен Әшімбаевты қабылдады. Жоғарғы палата спикері Қасым Жомарт Тоқаевқа 14-15 қыркүйекте елордада өтетін әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшыларының 7-ші съезіне дайындық туралы мәлімет берді. Парламент сенатының төрағасы, съез хатшылығының меңгерушісі Мәулен Әшімбаев дінаралық форумға 50-ден аса елден 100-ден астам делегация келетінін жеткізді. Аталған жиынға Рим папасы Франциск, Әл-Асқардың жоғарғы имамы Шейх Ахмад Ат-Тайеп және басқа да діндер көшбасшылары қатысады деп жоспарланып отыр. Президент съез өткізудің маңызы жоғары екеніне тоқталды.